Шахтер арасындағы кездесу ең алдымен алан қонақтарының тізімін сіздерге айтып шығайын. Қақпада Игорь Шметов 99-ші нөмірде, Мазамбик елінің өкілі Артур Режиналдо 9-ші нөмірде. Төрешілері оралдық Болат Сариев, оның қапталдағы көмекшілері нұрсұлтандық. Әуелете асырады, қақпаға бағытталған соққы және бұл жерде өреміз қайталап Жоао Паулоның әуелете берген добы, бұл жерде өте пас беру керек Диакатеге, Диакате топта Жоао Пауло қалдырған, ал Бразилия чемпионаттың сұрмергендерінің бірі қайраттық Адерин Соло Эстеоладан ғана алып қойған, әзірге қалды. Қорғаушылардың пас алмасу, жалпы ордабасының негізгі үш қорғаушысы бар. Және пенальти бұл жерде. Быстров қазір әуедегі допты алып өтпек болған, ал Ткачук болса қорғаушыны құлатып тастады. Марк Шви және Диакате. Гол! Ордабасы командасы алда. Голдың авторы Абдуллай Диакате, сенегалдық легионер. Осылайша пенальтиден басын шайқайды, ал біз Абдуллай Диакатенің тамаша соққысын тағы бір мәрте қайталап көріп отырмыз. Пабло Фонтанелло. Фонтанелло топты алға қарай асырған, бұл жақты Досмағанбетов. Качуке қалдырды, әуелете асырылған доп. Бұл жақта Наджарян, алайда Наджарян Мирзат Миханович. Ордабасының ондығы қазір доппен қақпаға соққы бағыттаған, алайда доп. Керемет пас қалдырған Жоао Паулоның соққысы және доп. Қақпадан биік кетті. Соққыда бағыттағысы келді, паста шығарғысы келді. Әуелете асырған Шкодыраға, Шкодыра допты Шугаевқа қалдырды, Нияз Шугаевтың соққысы қақпадан биік кетті. Мирзат Михановичтің кезекті соққысы және есепті еселеуге болады. Алайда босниялық легионер сол аяғымен соққы бағыттаған, бұл соққыны қайтару Шацкиге қиындық тудырған болатын. Ал Шацкидің қолынан қайтқан допты Жоао Пауло қақпаға тура дәлдей алмады. Командасы шабуылда, есепте сетілуге мүмкіндік бар. Мирзат Михановичтің соққысы және соққы. Ругандалық футболшы айбалаңа енді пас беруге болады. Режиналдыға пас берді және Шахтер шабуылға көшті. Лувага шыққалы Шахтердің шабуылына қан жүгіре бастады. Лувага және есеп 1-1. Шахтер командасы осылайша қарымды шабуылдың арқасында таразы басын теңестіріп отыр. Керемет шабуыл. Байтана өкшесімен пас қалдырған және Лувага жалғыз өзі 3-1 қорғаушыдан өтіп қақпаға соққы бағыттады. Фонтанелло жете алған жоқ, Ерланов пен Малы оны тоқтата алмады. Біз мақтаған үш қорғаушының ортасынан сытылып және Непоготовтен де топты өткізіп жіберді. Осылайша бүгінгі кездесудегі екінші гол соғытыр ал Алексей Щеткин және бұл жерде жолы болмады десек болады. Шарский тірпеткен жоқ, орнында қозғалмаған, ал Щеткин бағыттаған соққы қақпадан айналды. Качук топты алға тастады, бұл жақта Реджиналда бар және Реджиналда алдап кетті. Луваганың соққысы есеп 2-1. Шахтер командасы ойында алға шығып отыр. Осылайша керемет шабуыл, керемет комбинацияның арқасында міне Лувага жаңа ғана алаңға шыққан футболшы екі рет тағы да сан соғып қалды. Міне Малый бұл жерде қателесті, Малыйды алдап кеткен Реджиналда болатын және пас та керемет болды. Ал бұл жерде Дмитрий Непогодов Кизитоның кезекті соққысын
қойтара алмады. Қорғаушылар қайда? Барлығы орындарын тастап кеткен. Ағадар туаса бір қиындық тудыра қоймас. Және жоу Паулын соққысы Шацки өз орнында, иә. Шацки кеудесімен тоқтатқан болатын. Қақпаға қарай соққы бақтады және Шацки әзірге асырған добы. Бұл жақта Досмағанбетов жалғыз өзі болатын. Және тағы да дұр отырсыздар. Барлық қорғаушылар да бір Алексей Щеткин, және есеп бұл жерде теңесті. Алексей Щеткин 2-2. Кездесудің 70-ші минуты. Ордабасы командасы осылайша міне ойынды өз қолдарына қайтарып отыр. Бүгінгі кездесудің тартысы әлі аяқталған жоқ. Айталық көреміз. Мирзат Миханович бұл жерде барлығын жасап берген болатын Алексей Щеткинге. Алексей Щеткин допты асыра салған. Бұл жерде Артем Барановский допты қайтармақ болған еді, алайда Барновский бұл топты қайтара алмады. Игорь Шацкий да қақпадан шығу кезінде қателескен болды. Михановичтің асырған добы. Шахтердің қорғаушылары бірінші болып жеткен және әлі де болса шабуыл жалғасуда. Бұл жерде ойында әйтеуір бұзылды. Алма кезек шабуылға ұласқан ойын және Жоао Паулын соққысы Шацкий деуге болады. Осындай сын сағатында қақпасын голдан екі мәрте құтқарып қалған шығар. Алға қарай асырылған доп. Шабуылда Быстров және Шацкий тағы да екі рет шахтерлік Марат Быстров әуелете пас асыруға болады. Щеткиннің соққысы және доп қақпаға. Төрт рет жасаған сейвіне берілген сый сияқты Шацкийге жолы болып топ қақпа бағанасынан кері қайтты. Міне екі рет қайтарған болатын топты. Бұл әлгі бір сәтте, ал бұл үшінші рет соққы бақтаған сәт және топ қақпаға дарған жоқ. Диакате бұл жақта Мирзат Михановичтің соққысы Шацкий. Тағы бір керемет сейвтің куәсі болдық. Бұл жерде Шацкийдің тарған добы қақпа бағанына жанап. Ал бұл жерде ше тағы да Шацкий және тағы да қақпа бағанасы. Осылайша міне соққысы қақпаға дарыған жоқ. Оның алтауын Шацкий қайтарса, төртеуін бағана қайтарды қазір. Жоу Паулы да Паулының соққысы және Шацкий үшін. Щеткин, Жоу Паулы. Ал бұл жерде айып соққысы. Бізге қайталау керек. Қайталап көреміз. Жоу Паулы бұл жерде бразилиялықтың төсіне тиді ма топ? Бұл жерде топ тиген сияқты. Геворг Маджариан топ қаталас кезінде. Өте Якате және есеп 3-2. Ордабасы командасы бүгінгі кездесуде кезекті рет алға шықты және Ордабасы командасы бүгінгі кездесуде жеңіске жетті деп айта беруге де болатын шығар. Якате соққысы болатын бұл. Ал Шацкий кезекті рет сенегалдық футболшының соққысын қайтара алмады. 22-ші номерлі Абдуллай Диакате.